Ақордада өткен жиындардың бірінде президент мұғалімдер мен дәрігерлердің қағазбасты жұмыстан бас көтер алмайтынын айтып, үкіметті сынаған болатын. Осыған орай елімізде статистикалық деректерді дайындаудың жаңадан 10 тәсілі енгізіліп, есеп берудің денсаулық сақтау, білім және ғылым, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрліктеріне тиесілі 361 түрі қысқартылды. Бұл туралы бүгін мәжіліс қабырғасына өткен үкімет сағаты кезінде статистика агенттігінің төрағасы Алихан Смаилов хабарлады. Ведомство басшысы сонымен қатар өзі басқаратын мекеменің өткен жылдағы жұмысы туралы депутаттарға есеп берді. Баяндамадағы басты жаңалық бұрындары өзін өзі жұмыспен қамтитын ел тұрғындарының күнкөріс деңгейін анықтау үшін стат агенттік республикадағы 21 мың отбасының тұрмысына талдау жасайтын. Енді бұл талдауға қатысатын отбасылардың саны 5 есе артып отыр. Сондай-ақ статистикалық деректерді жинаудың ақпараттық технологиялық тетігін жетілдірген агенттік есеп-қисап жасаудың электрондық үлгісін ТМД елдерінің арасында алғашқы болып тәжірибеге енгізген.